сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар әйнекті ғимараттың мәрмәр -мәр баспалдағымен бетпе бет кездескен еркек пен әйел жанарлары түйісіп қалған сәтте есімдерін қалай жарыса атап жібергендерін өздері де байқамады бірі төмен екіншісі жоғары кететін тепкішекте қарама қарсы қалт қалып тұрып қалысты екі кеудедегі жүректер дүрсілдей соғып бойларына ыстық ағын жүгірді арлы берлі өтіп жатқан жұрт осы бір сәтте баспалдақта тұрып қалған еркек пен әйел жұмыстары болмай айналып өтіп жатты осыдан отыз жыл бұрын мен тек қана сендікпін деген қос жүрек ширек қасырдан кейін де дәл сондай бірін бірі дүрсілнен жазбай танып жарыса соқты осыдан отыз жыл бұрын бір бірімізді көзімізден таса етпейміз деген қос жанар бірін бірі маңайын торлаған ұсақ әжімдердің арасынан бірін бірі айтанып жылжырап қоя берді осыдан отыз жыл бұрын өлмей айырылыспаймыз деген екі бейне заман желімен қаңбақша дүңгіленіп жүріп ширек қасырдан асып қайта кескенде бір бірі жазбай сезінді қайтадан асқар гүлзат десіп дауыстап құшақтаса кетті екеуі сол сәтте бір тепкішекте тұр еді орта жастағы еркек пен әйелдің отыз жыл бұрын жылап қоштасқанда жүректеріне қатқан мұздары еріп сол ыстық ағын тамағына келіп тіреліп тілдері байланып жанарларынан ыстық тамшы болып жүздерін жуып жатты есін алдымен әйел жинады бойын тартыңқырап қапсағай еркектің құшағынан сытыла бастады асқар да есін жиып осы тұрыстарынан ыңғайсызданып қалды да құшағын босатып саусақтарын алақанына салып қыса ұстап гүлзатты төмен қарай жетелей жөнелді дүние ай екеуі баяғыдай қол ұстасып баспалдақтан түсіп келеді бірінші қабаттың оң жағында әдемі әйнекті шағын үстелді қоршай бірнеше орындық тұр еді екеуі соған келіп жайғасты бір біріне қойған алғашқы сұрақтары қайдан жүрсің болды жауап орнына жымиып күлісті сол мейірімді жанар деп ойлады еркек шашы ағарып қартайып қалған ба болды елдің алғашқы ойы мені кешірдің бе деді алдымен асқар тіл қатып одан бері қанша су ақты менің бар өкпемді сол сулар жуып кетті ғой деп әйел сәл мұңдана төмен қарады екеуі бір мектепте оқыды гүлзат сыныбында асқар сыныбында болатын бозбала болып белтемірге тартылып шашын жылмита тарай бастағаннан ақ асқардың көзі сыныбындағы томаға тұйық жүретін қара қызға түсті Бой бойжете бастап айна алдында айналып шашын түрлентіп өргеннен гүлзат сыныбындағы спортшы жігітке жанарының астынан қарайтын әдет тапты сыныптары ұзын дәліздің екі жағында қоңырау сыңғырлап үзіліске шыққаннан екі сыныптың оқушылары дәліз бойындағы терезелердің алдына тұрып әлдебір тақырыпты таласып не бір нәрсеге даурыға күлісіп жататын боз балалар бойжеткендер жаққа күннің сәулесін ұстап айна түсіретін сәуле түскен қыздар олардың бұл қылығына ұялып сыныпқа қарай қашатын қалған қыздар сықылықтап күліп айна сәулесі кім кімге бағышталғанын аңдып тұратын жоғарғы сыныпқа өткенде кейбір қыздар жігіттерден махаббат хатын ала бастады әлдебір кітаптан көшіріп алған ғашықтық жырларын не әлдебіреуге жаздырып алған сағыныш хаттарын кітаптарының арасына салып қоятын оны кейбір қыздар мақтаныш көріп құрбыларына оқып беріп байғұс ғашықты мазаққа айналдыратын ұнатқан қыздың атын партаға терезенің жақтауына ойып жазатындар да болды сол жылдары мұхтар шахановтың гүлдәурен әні жастардың ғашықтық гимніне айналды терезенің жақтауына ойып жаздым атыңды деген сөздері әрбір жас жүректі оятты көктем шыға гитарасын мандолын арқалап барып сиренада айтып зар жылайтындар да табылды олардың бәрі кейін жұртқа әйгілі болып қалып соңында қыздар сөзге ілініп жататын ауылдық жерде бір әңгіме шықпасын шықты болды өсек деген отша лаулайды содан қорқатын аналары қыздарының әрбір қадамын аңдып құлақтары босаса болды тиімін тыңдатып ақылдарын құйып беретін асқар да гүлзатқа хат жазды бірақ ол хатына көшірген өлең қоспады не басқаға ғашықтық сөздер жаздырып алмады онда бірақ сөйлем болды гүлзат сен керемет қызсың деген жалғыз сөйлемнен тұратын ғашықтық сезімі жазылған тілдей қағазды мектептің спорт алаңынан шығып келе жатқанда гүлзаттың өзінің қолына ұстатты асқар мектептің маңдайалды спортшысы сол күні көрші ауылдың мектебінің жігіттері келіп футболдан жарыс өткен ақбұлақтың жігіттерінің жеңісімен аяқталған сол жарысқа гүлзат бастаған қыздар ерекше жанкүйер болған еді доп қуып жүрсе де жүрегінің жартысы жанкүйерлердің ортасында отырған қызда болған асқар бәрін байқаған баяғыдан тілдей қағазға жазып төз қалтасына салып жүрген жүрек сөзін гүлзатқа тапсыратын сәт келгенін сезді Апақ тістерін жарқырата күліп жанына келген қыздың қолына хатын ұстата қойды Алақандағы титтей қағаз өртеп бара жатқандай әсер еткен соң гүлзат оны күртешесінің қалтасына сала қойды Орлық істегендей өз өзінен қысылғаны Жандағы құрбылары байқап қалмады ма деп жүрегі тарсылдап бойын қорқынышта билет жарыстың қызығын даурығып айтысып топырлап тұрғандарға қосылмай үйге қайтып кетті Құдай бергенде үйде апасы мен көкесі жоқ екен бірден түпкір тамға өз бөлмесіне тартты соған дейін қалтасындағы қағаз кеудесін жандырып бара жатқандай болды сол күйіп жанған қалпы жазу үстеліне келіп бірақ тоқтады сәл алқынғанын басып отырды терең бір тыныстап алып асқар берген қағазды қалтасынан шығарды төрт бүктелген шақпақ дәптердің парағы екен ортасына үлкен әріптер мен сиясын қоюлатып тұрып гүлзат сен керемет қызсың деп жазыпты басқа сөз жоқ бағанадан көмілі алып ұшып үйге жетіп оңашада хат оқимын деген бойжеткеннің көңілі су сепкендей басылды бары осы ма деп қапаланып қалды құрбылары алып жатқандай небір теңеулері бар күйіп жанған ант су ішкен хат қой деп ойлап еді біреуге көрсетпек түгілі айтуға ұят кімді кім керемет демей жатыр көп қыздың біреуі болғанымда ертесіне сабақ арасындағы үзілісте дәлізге шықпады не бетімен көрінеді берген хатын күтіп жүргендей болып дереу ала салғанына өзінің жыны келді сен керемет қызсың деп мазақтап қағазға жазып беріпті ғашықтық хатын күтіп жүрсің ғой сенің жазаң осы дегендей ең болмаса мен саған ғашықпын сені сүйем ең болмаса кезейік кесе ғой мағанасын адам ұқпайтын хатты ала сала үйге жүгіргенім қалай осындай өзін өзі жерлеудің неше түрін ойлап партасынан қозғалмай отырып алды жан құрбысы ажар келіп жағдайын сұрады сыртқа шығайық деді оған да мәнді жауап бермей алтыншы сабақ біткенше орнына жабысып қалды Аброй болғанда сол күні ешбір ұстазы мұны тақтаға шақырмады сабақ аяқталғанда жұрттан бұрын тез тез жиналып үйге қарай зымырады күнде бірге қайтатын ажарға да қарамады гүлзаттың мінезінің бір қызығы жайшылықта жарқылдап жүргенімен бір мәселе шыға алса болды ұлу сияқты өз ешігіне өзі тығылып ешкімен сөйлеспей қоятын оның сол сырын білетін құрбысы оған бірдене болғанын сезіп сол күні мазаламаған содан көп ұзамай оқушылар күзгі демалысқа шығып кетті оншақты күннен соң қайта сабақ басталды ешкімге байқатпай қанша қараса да асқар қыздың көзіне түспеді мектептен қайтар жолда да көрінбейді екеуі алматыға бірге келді ақбұлақ орта мектебін үздік бітіріп арман қуып сол кездегі қазақстанның астанасы алматыға бірге бақталды шілденің шіліңгір ыстығында ауылдан аудан орталығына баратын сіріңке қорабына ұқсас автобусқа отырып жетті оған дейін біреуі алдыңғы екіншісі ең соңғы орындықта отырған еді қатар отырып сөйлесе қалса ауылдастарының әңгімесіне ілесіп кетерміз деген қауіптен қорқып осылай отыруға келіскен сапарларының бір екенін басқаларға білдірмеген қулықтарының түрі асқар ауылдың басында тұратындықтан сол жақтан алдымен мініп алған гүлзат ауылдың шыға берісінде тұратын апасы мен көкесі автобус аялдамасына бірге келіп шығарып салған Қай берен, қырық шілтең шылауында болсын деп тілеп жалғыз аллаға жалғыз перзентін тапсырған апасы жылап та қалды көкесі еркек емес пе сыр бермей шабаданын көтеріп келіп көліптің астындағы ұяға салып белін жасып, бетінің терін орамалымен бір сүртіп қызын автобустың алдыңғы орындығына дейін жайғастырды маңдайынан бір сүйіп баспалдақпен төмен түсті көп сөйлемейтін адам бір сөз айтпай анасының жанына барып қатарласып тұрды да қолын бұлғады жер жаһандағы жалғыз жанашырлары белдері бүкірейіп адам айтқысыз қимастықпен қарап тарамыстай болған қолдарын бұлғап тұрды екеуінің қалқиып тұрған тұрыстарына қараған перзенттерінің де жүйкесі босап тамағына тас кептелгендей болып көзі боталап қоя берді асқардың жақын маңда отырмағаны абырой болды өмірінде алғашқы рет атанасынан ұзап жалғыз сапарға шықты аудан орталығының автобекетінде адам көп екен әр жер әр жерде көліктен түсіп қоржын қошалағын көтерген жамағат орталыққа баратын шағын автобустарға жапатармағай жармасуда Бір қатар бекеттің қалқасында облысқа қарай жүретін көлікті күтіп тұр еді асқар мен гүлзат соларға барып қосылды екеуі де үнсіз мен барып билет әкелейін құжатыңды бер деп алдымен жігіт тілге келді бойжеткен қарына іліп алған сөмкесінен төл құжатын алып бес сом қосып ұсынды сүт пісірім уақытта оралған асқа гүлзат тамақтанып алайық автобус сағат үштен өте жүретін көрінеді деп екеуінің шабаданын екі қолына алып алға түсті ол кезде қазіргідей сақтау қоймасы деген жоқ артынып тартынып шайхана деп бақырайтып жазып қойған үйге кірді асқар жүгіріп жүріп тағам қасықтарды тасып қызмет жасап жатыр бірінші рет екеуі қатар отырып тамақтанды да. гүлзат ұялып асын жей алмады алматыға апаратын жібек жолының бойында да терезе жаққа отырған гүлзат жұмған аузын ашпады асқар болса да өздігінен сөз бастап не әзіл айтып көңіл аулау дегенді біле бермейді содан тіл қатыспаған қалпы әркім өз оймен өз арманымен болып алматыға жеткен мұнда автобус келіп вокзалдың тұрағына тоқтағаннан ақ адамы көп қарбаласы мол тіршілік басталғанын сездірді көліктен екі шабадан арқалап түскен жастарға ешкім көңіл аударатындай емес ар жағыңнан да бер жағыңнан да ағылған халық бәрінің кішілі үлкенді арқалаған қапшықтары бар бәрі асығыс екеуі де шабадандарын арқалап сол сапырылысқан жұртқа араласты да кетті автовокзалдың ішіне кірген соң ғана асқар жанында томпайып келе жатқан қызға қарап тіл қатты алдымен сені баратын жеріне орналастырайын деп шабаданын жерге қойды мені көкем жатақханаға орналас деп жіберген мұнда танысым да жоқ деп қыздың үні қамығып шықты солай ма деп жігіт басын сипап тұрып қалды жағдайдың қиындайтынын енді сезгендей жатақханаға бүгін барғанымызбен кеш болды деп кіргізбейді әрі рұқсатсыз онда қондырмай деп истиярлық танытты енді қайтеміз деп ауыл қызы шошып кетті жүр осында менің әкемнің туысқандары тұрады сол үйге түнеп шығайық Ертен қазму барып құжат тапсырамыз содан соң жатақханадан орын береді мен бара алмаймын не деп барам танымайтын адамдарға осында таң атқанша отыра тұрайын жерге жарық түскен соң қазыму баратын көлікті сұрап алармын деп қыз тартынды асқар үндемей қалды қыздың айтып отырғанының да жөні бар өзі не деп ауылдан келген бейтаныс қызды ертіп алып ағасының үйіне жетіп барады онда мен де сенімен осында орындықта отырып таң күзетем ертең екеуміз бірге барып құжат тапсырамыз деп еркекше билікті қолына алып нүктесін қойды екеуі бір университетке түсті қазақтың мемлекеттік университетінің асқар қолданбалы математика факультетіне гүлзат филология факультетіне ілінді оқуға түскендердің тізімі жазылған тақтаға топырлаған үміткердің ортасынан гүлзат қысылып қымтырылып жақындады аяғының ұшынан тұрып мойынын созып жатып өз тегін көрді көзіне сенбей сұқ саусағын созып тұсына апарып қайта қарады аты жөні толық сәйкес келіп тұр тұрған орнында қуаныштан секіріп қалып еді жанындағы мойынын созып жатқан қыз шар ете түсті сірә аяғын басып кетсе керек соны сезген гүлзат қуанышты қалпында бөтен қызды бас салып құшақтап кешір құрбым қуаныштан ғой деп бетінен сүйіп алды ана қыз адам өзін таппай жатса деп бұртиып мойынын тақтаға қайта созды сол қуанышымен математика факультетінің ғимаратына қарай құстай ұшып келе жатты асқар да тізімнен өзін тауып алып қуаныштан филфакке қарай ұшып келе жатыр еді екеуі орта жолда никольский базарының алдында кездесті оқуға түскендерін көздерінен жанған оттан біліп құшақтары айқаса кетті асқар гүлзатты құшақтаған қалпы көтеріп біраз тұрды үлкен қаланың бір жақсы жері ары бері өтіп жатқан жұрт назарында салмайды құттықтаймын деп барып жерге түсірді мен де деді қыз көйлегінің етегін төмен тартқылап жатып біреуміз ілінбей қаламыз ба деп қорқып жүр едім екеуміз де ілінбесек мейлі ғой ауылға қайтатын едік Мұнау күшті болды енді бізді ешкім айырмайды деп асқар бұрынғыдай емес ақтарыла кетті гүлзат болса көзі күліп жігітке қарап тұр шөлдедің бе жүр алдымен жеміс алып жейік содан кейін не істейтінімізді ақылдасайық деп қыздың қолынан жетектеп базардың есігіне қарай тартты тамыздың күні алматының көшелерін жандырып тұр еді үп жел жоқ ағаштардың жапырағы демал алмай сағағында салбырып тұрғандай ары бері өтіп жатқандардың бәрінің маңдайлары тершіп жүздері қызарып кеткен ағаштардың көлеңкесіне қарай ұмтылады үстеріне ілген жеңіл көйлектерін шешіп тастауға жұрттан ұялатындай шүберектері денесіне жабысып тілдері таңдайына жабысып сабылған адамдар қайда кетіп бара жатқанын топырлап жол бермейді әне бір жерде дәу сары бөшкеге жармасып алып ақ желен киген бір әйел квас сатып отыр маңайында кезекте бір көш болатын халық тағы бір жерде қыздар газды су сатып жатыр онда да жапырлаған жүр. асқар осыларға қосылмай жеміс алып жесе шөлі басылатындай сөрелерге жақындады мұнда да бал аралары сияқты жыбырлаған жұрт алушылар мен сатушылардың дауыстарынан не айтып жатқанын түсініп болмайсың мұрныңа жемістердің тәтті бір иісі келеді шабдала алып жейік бір қарбызды жатаққа ала кетейік деді жігіт қыз үндемеді оның әдеті асқар айтса болды оған заң ол үшін асқар бәрінің жөнін білетіндей соның айтқаны соның істегені ғана орынды болатындай алдымен иісі аңқып тұрған қызыл сары шабдалыдан алынды жылтыраған дорбашаға салынған жемісті қыздың қолына ұстатты содан соң жанжағына қарап шеттеу жерде үйілі тұрған қарбыз бен қауын сатқандарға жақындады қарбыздарыңыз қайдан қапшағайдың құм қарбызы деді кәріс жігіті біздікі мойынқұмның қарбызы деді қазақтар асқар ортасына жақындап барып бірнеше қарбызды шертіп көрді жігітім қазір тамыздың аяғы қарбыздың дер кезі қайсысын жарсаң да қып қызыл болып шығады деп ересек біреуі алдындағы қарбызды алақанына отырғызып алып айналдырып көрсетті асқар салғыласып жатпайын деп өлшеңіз деп қалтасын қарманды оның алатын ниетін байқаған сатушы тездетіп өлшеп дорбашаға тоғытып үлгерді құшақ толатын қарбызды жігіт көтерді де екі жас базардан шықты осы сәтте оларға жігіттің жатақханасы жақын еді алдымен сонда келді әншейінде есіктен кірген шыққанда аңдып отыратын орыс кемпір бұл жолы оларға әу деген жоқ Аброй болғанда бөлмеде де ешкім болмады әншейінде бөлмеңе бармаймын деп қашатын бой жеткен бұл жолы қуаныш үстінде есінен шығып кетті ме еріп жүре берді қанша шөлдесең де газды су ішпе асқазаныңды құртады квас дегені де жәй нанның ашытпасы жеміс пен шөл басқанға жетпейді деп сөйлеп жүріп жігіт қарбызын жарды қыз жүгіріп барып шабдалыны жуып келді екеуі қатарласып үстелге отырғанда менің нағашы атам керемет бағбан қауыншы болатын мынандай қарбыздар соның бақшасында домалап домалап жататын дінге деген тәтті қауындары мұнда оны колхозница дейді екен сап сары әміркен қауындар торлама қауындар қандай Басыбал деген балдай тәтті езіліп сетін жасыл сары қауынын тек арнайы қонақтарға соятын сол қауын қарбыздарын жаңа жылдық дастарханға дейін шөп арасына сақтап жеткізеді оның бағында жемістің не түрі өсетін жемістің ең шөл қандырары езіліп піскен шабдалы дейтін атам тілің жабысып шөлдегенде бір шабдалы жесең болды Еш жиясың бұл көк шөбімнің бәрі менің бір кесе бал қымызыма жетпейді деп мақтанатын әжем әрине қымыздың жөні бөлек қой бірақ қалада сататын қымызға су айран қосып дәмін кетіріп жібереді екен өткенде арнайы барып ішіп көрдім деп біраз әңгіме айтып берді асқар гүлзат болса оны тек тыңдай береді әлемдігі ең әуезді дауыс соныкі ең мағыналы сөздерді тек сол айтатындай тіпті барлық мәселені сол шешетіндей не болды аузың ашылып қапты ғой шыбын кіріп кетеді деп күлді жігіт Қызда да жымиып қолына ұстап отырып қалған қарбыздың тілімін аузына жақындатты енді сабақ қашан басталатынын біліп оған дейін ауылға барып қайтайық студенттерді сабақ басталысымен астық картоп жинауға алып кететінін білесің мен бүгін кешке осындағы ағайымның үйіне барып ақылдасып келейін деп гүлзаттың көкесіне ұқсап мәселені бір қайырып қойды мен жатақханаға барып киімдерімді реттейін деп бойжеткен өз жөніне көшті екеуі үстел басынан бірге көтерілді бір біріне артық жақындауға мына оңашалықтан ұялатын сияқты гүлзат манағы қарбыз салып келген дорбашаға желінгендерін салып үстел үстін мұқият жиыстыра бастады осылай кете бересің бе оқуға түскен қуанышыңа мені бір сүймейсің бе деп тұр мені сен түсіріп пе едің рахмет айтып сүйетіндей деп күлді қыз бір бірімізді оңашада құттықтамаймыз ба деп жігіт қызды бауырына тартты үш екеуінің жолы екі айырылды қысқы сессияға дейін жұптары жазылмай оңашада болашақтары жайында тәтті қиялдарға бөленіп жүрген екеуі құдай айырмаса адам айырмас дейтін бірақ адамның айтқаны келмейді алланың жазғаны келет деп отыратын үлкендер сол үшін болып тіпті қысқы демалыстарын ақбұлаққа барып бірге өткізуді де бұйырмады күздің сүмелегінен үсті малмандай болып сабақтан кейін асқар келді қыздың жатаханасына көңілі алабұртып оның маңызды бір хабар жеткізгелі келгенін қабағынан байқаған гүлзат не болды бір жаңалық бар ма деп қарсы бар мен ішке кірмей ақ қояйын жүр саябаққа сонда ақылдасайық деп қолынан жетеледі қыз саусағында ойнатып тұрған кілтін бақтердің тақтайшасына іле салды да еліктей секіріп сыртқа шықты екеуі қол ұстасқан қалпы үнсіз ғана саябаққа беттеді өздеріне таныс әкіге келіп жайғасқан соң жігіт қыздың екі қолын қосып өзінің алақанының ортасына салып гүлзат менің өмірімде айрықша бір оқиға болатындай соны саған қалай жеткізерімді білмей тұрмын деп демін жұтқандай тұрып қалды жігіттің қолдарының ыстықтығы сондай қыздың нәзік саусағымен бірге күллі денесі де еріп бара жатқандай еді ой деген жылдам ғой үйленейік мәңгі бірге болайық деп сақина сыйлағалы тұрған шығар деп қыз сол сәт тәтті қиялдан көзін жұмып балқып кетті мен мәскеу мемлекеттік университетіне оқуға баратын болдым деді бір кезде толқып тұрған жігіт қалай сонда тағы емтихан тапсырасың ба деп қыз шошып кетті жоқ білімімді сонда жалғастырамын мұқаң көкемнің мәскеуде досы бар еді сол құжаттарды дұрыстап мені шақыртып жатыр келешегі әскери салаға аусатын сияқтымын деп біреулер шешкен тағдырын жайып өз ойын өте жылдам айтып салғанына ялғандай үндемей қалды қыз не десін қанша қимаса да некелі жары емес жібермей қоятындай үндей алмай тамағына бір нәрсе тірелгендей жүрегі бір бәлені сезгендей біртүрлі болып кетті неге екенін басында осы кеткені кеткен ғой деген ой жүгіріп өтті төбелерінен төніп тұрған ағаштың жапырақсыз адырайған бұталары екеуін екі бөлек орап алатындай сол қысымнан шаға алмайтындай түсті қыздың халін байқай қалған жігіт сен мында мен анда білім аламыз жиі келіп тұрамын деп бірдеңелерді былдырлап айтып жатты әңгіменің жалғасы плейст бөліміндегі жаңа әңгімелер топтамасында қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 мұн оқырман бар екен, 100 мұн оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мұн оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.